енді бұл сіздің есептіру концертіңіз деген кешегі концерттің бірінші күні көрермен жиналмай қалды. 9 адам ғана көрермендерге қатыстым. Бұл концерт ұйымдастырушылардың кінәсімен бұл неге байланысты хабарландыруым де алдын ала болған жоқ. Көп көрермен, көп тұрғындар айтып жатыр, біз естімей қалдық десек келетін едік қой. Өз сұраққа жауап бермей қойыңызшы. Жоқ, мен шығармашылығым жайлы сұрасаңыз дұрыс болады. Тек қана шығармашылығым. Сіздің бүгін репертуарыңыздағы өтуманыңызға қазір Байлжан Исаев десе аяулым әнін еске тұрдым деді. Әрине, бүгін десе Байлжан Исаев десе аяулым әнін елестетеді. Өзімнің әтсіңіз визитный карточкам болып біткеннен бұрыс. Бұл әннің шыққанына биыл 21 жыл. Кейбір концерттерде болады, сонда ойнама қойды. Ол әннен 97 жылы шыққанын, ол әннен бөлек 30-40 шақты ән жазылған әнді. Әртүрлі бағытта жазылған әнді, стилде жазылған әнді бар. Сондықтан да өзімнің тыңдаушының қазақстандықтардың алдарына шығып, есеп беріп жатып өзімнің жаңа әндерімді көрсетемін. Продюсерсіз я жұмыс жасаймын, неге десеңіз деп өзім кішкене ауырлау. Содан кейін администраторлар бар, менімен жұмыс жасап кішкене қиындық. Содан кейін мен күтпеген емес жұмыстарым бар, администраторлар жаңа ұйымдастырушылардың жұмыстарын өзім атқарамын. Атырауға көп әншілер келіп жатады. Атырауға шақырып, бірақ сирек шығады. Негізі барлық әншілердің табысы жасыратын жоқ ол тойда. Кейбір әншілерді көріп те тұрамыз. Мен тойға шықпайтын әншімін деп тойларды менсінбей жүремін. Ертесіне қарасам өзімен бірге тойда жүреді. Ондай әріптестерді түсінбеймін. Ода тұрған ештеңке жоқ. Ол кәсіп. Күшті керемет нәрсе емес па? Тойға барасың, халықтың алдына шығасың, халықтың көңілін көтересің. Керемет нәрсе. Бұл тұрған ештеңке жоқ. Астана қаласына көшкенімен 5 жылдай бойында журналистердің тойынан қоятын сұрағы сол көп болып кеткенімізде. Мен бұл сұраққа жауап беруге шаршамаймын. Негізі уақытымның көбісі музыкалық дәріс алумен өтті. Шымкент қаласында музыкалық колледжде оқығаннан кейін алматы қаласындағы қорман базарындағы консерваторияда оқыдым одан кейін аспирантурада оқыдым шетелге барып дәріс алдым тәжірибе алдым бәрі болмен екі жылға созылды әлі бармын сахнадамын тыңдаушыларды көрермендерді әлі иншалла жақсы әндермен қуантамыз деп ойлаймын негізгі мамандығыңыз сіздің опера әншісі Негізі ұсыныстар келіп жатыр әлі күнге дейін Астана қаласына өзім туған қаланың чемпион қаласына Алматыдан опералық театрларда жұмыс жасамайсыз ба деп негізі ол өте ауыр мамандық десем де болады сосын қазақ әншілерінің көбісі сері ғой сондықтан да бір орында отыра алмаймын мен ал енді театрда жұмыс жасағаннан кейін міндетті түрде кейінгі репетицияларға спектакльдерге қатысу керек байланып қалады сондықтан да уақытымның көбісі сол жұмыспен кетіп қалады биылғы гастрольдік сапарыңыз қай қаладан басталды және қандай қалалардан биылғы өзімнің гастрольдік сапарым осы атырау қаласынан басталды осы бір екі жыл бұрын өзімнің сұхбатымда уәде беріп қойған едім тыңдаушылар қалаларға барып алдарыңызға барып есеп беріп концерттерін өткіземін деп иншалла
қолданушылар үлесі бүкіл облыстарда арбатылатын негізі бізде жоспар. Күте болмаса гонорарымыз қанша егер Атырауға мысалы біле жатқан коммерциялық құпия болғанда келісеміз. Не деймін баса? $1 деймін ба? $10,000 деймін ба? Әр әншінің өзінің қойған өзінің еңбек ақысының бағасы. Жалпы бүгінде әншілер мысалы концерт өткізе тұрған шығындары ақтала ма? Жалпы бұдан табыс түсіруі мүмкін бе қазір? Негізі концерттеріне табыс түсіруге болады. Кейбір өңірлер бар, кішкене қиындау болады. Адам жинауы өте қиын болады. Дегенмен де залда қанша адам болса да, бір адам болса да, он адам болса да, әнші міндетті түрде өзінің концертін өткізу керек, бұл міндетті.